Алматыда отқа оранған 16 қабатты үйдің түтінге қарсы құрылғысы дұрыс жұмыс істемеген. Егер ол қалыпты жағдайда болғанда ғимаратты қалың түтін баспайтын еді. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті осылай дейді. Сөздерінше екі қылмыстық іс қозғалыпты. Ал тұрғындар болса, төтеншеліктердің автосатысы 6-шы қабаттан ары аспат деп отыр. Егер құрылыс краны болмағанда жағдай бұдан да қорқынышты болар еді деп отыр. Алматылық әріптесім Арнат Дүйсен оқиға орнында болып тұрғындармен тілдесіп қайтты. Алматыда өртке оранған 16 қабатты үйдің бұл ішкі көрінісі. Дәл қазір мен төменгі қабаттардың бірінде жүрмін. Ал жоғары қабатта бұдан да қорқынышты. Өйткені жоғары қабатқа қазір бізді кіргізбейді, онда арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Ал менің дәл артында тұрған мынау электр сымдарының шахтасы. Өрттің негізгі ошағы осы жерде болған. Мамандардың айтуы бойынша, егер кіреберістің ішінде, яғни подъездің ішіндегі барлық өрт датчиктері жұмыс істеген болса, онда мына желдеткіш қосылып, бүкіл түтінді сыртқа шығарар еді дейді. Баспанасына кіре алмай отырғандар арнайы комиссияның қорытындысын күтіп кешке дейін жүрді. Алайда қала тұрмақ аудан әкімінің де жұртқа басу айтқанын көрген жоқпыз. Төбе көрсетпеді. Өзге үйдің тұрғындары қолдарынан келген ақшалай ішім жеммен көмектесіп жүр. Әркімнің жағдайын біліп, барлығын ұйымдастырып жүрген осы үйдің тұрғыны. Өрт кезінде 20-ға жуық адамды құтқарған 29 жастағы жігіт. Құтқарушылар келгенше дейін әрекетін жасады. Өйткені барлығымыз қарап тұра алмадық ол жерде. Өрт өте жылдам орын алды. Жаңа қара түтін деген енді айта берсем болмын, жаңа шыға салып құстым ғой, мысалы май құсып отырмын да, мысалы қап қара. Ол страшно болды, енді өте ауыр болды. 69 пәтерлі үйден барлығы 300-ге тарта адам эвакуацияланған. Оның ішінде 40 адам автомат сатымен құтқарылды. Тұрғындар төтеншеліктердің автосатысы неге 6-шы қабаттан аспайды деп ашуланды. Егер құрылыс алаңындағы кран келмесе, жағдай ушығып кетер еді дейді. Ал құтқарушылар кез келген үйде 5-ші қабатқа дейін түсетін арнай баспалдақ болуы қажет деп отыр. 5-ші қабаттан жоғарыға 2-ші авариялық құтқару жолы болу керек осындай үйлерде. Бірақ кешегі үйлерде люктары бар, темір сатылары бар, солардың бәрі кеше жабық болды. Кеше өздеріңіз көрдіңіздер, егер де олар ашық болатын болса, 5-ші этажға шейін сонымен түсуге болар еді. 5-ші этаждан біз келер, онда бұл құтқару жұмыстарына өте жеңілдетер еді кеше. Өкінішке қарай осы оқиғадан кейін жарақатына байланысты бір әйел адам көз жұмды. Құтқарушылар егер ол 20 секунд шыдап секірмей тұрғанда аман алып қалар едік дейді. Қайтыс болған әйелдің туысы қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер оның жағдайы тұрақты дейді. Қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше барлығы 49 адам зардап шеккен. Оның 17-сі ауруханаға жатқызылды. Қазіргі таңда екі ересек адам реанимацияда жатыр. Оның ішінде 35 жастағы әйел адам кататравма және жарақат қосыр және де жану улану себептерінен травматикалық шоктың екінші дәрежесімен және 19 жастағы ауыр ми жарақатымен әйел адам реанимация бөлімінде ем алып жатыр. Еске салайық, Ақкент тұрғын үй кешеніндегі бұл үй 2017 жылы банкке жалға берілген. Кейіннен 2020 жылы басқа компания меншігіне өткен. Тұрғындардың айтуынша, үйді салған құрылыс компаниясы пәтерлерді қалпына келтіру шығындарын өтеп береміз деп уәде етіпті. Оған қоса көз жұмған әйелдің отбасына екі бөлмелі пәтер бермекші. Әзірге шығын көлемі есептеліп жатыр. Арнат Дүйсен, Жасұлан Өмірзақов, Атамекен Бизнес арнасы.